Шымкентте де адам құқықтары тиісті деңгейде сақталу керек. Бұл жайында Қазақстан Республикасы адам құқықтары жөніндегі уәкілдіктің Шымкент қаласында өкілі айтты. Қалалық қоғамдық кеңестің жаңа жылдағы алғашқы отырысында мұнан өзге нендей мәселе көтерілді. Көрейік. Қоғамдық кеңес отырысының күн тәртібінде қаланың бас жоспарын талқылау, адам құқықтарының тиісті деңгейде қорғалуы, сақталуы мәселесі қаралды. Сондай-ақ 2023 жылға өсімдік шаруашылығы өнімінің шығымдылығы мен сапасын арттыру, субсидиялау осы салада карантиндік аймақты белгілеу туралы баяндама оқылды. Мәселелер ішінде ерекше ден қойылуы керек проблема адам құқығы мен хақының сақталуы болып отыр. Адам құқықтары жөніндегі уәкіл қызметінің міндеттері адамның және азаматтың бұзылған құқықтар мен бостандықтарын қалпына келтіруге жәрдемдесу. Адамның және азаматтың құқықтар мен бостандықтарын ілгерілетуге ықпал ету болып табылады. Адам құқықтары жөніндегі уәкіл өз өкілеттерін жүзеге асыру кезінде тәуелсіз болады және мемлекеттік органдар мен лауазымды адамдарға есебін бермейді. Қаланың бас жоспары төңірегіндегі әңгімелер әлі аяқталған жоқ. Кеңес отырысында бірқатар ақпараттар айтылды. Көпшілік талқылауына түскен бас жоспар 2023 жылдың ақпан айына дейін жалғасады. Одан әрі мамыр айында үкіметтің бекітуіне жіберіледі. Осы орайда құрылыс ауқымы анықталып, 31 миллион шаршы метр тұрғын үй салу көзделіп отыр. Мамандардың сөзінше шаһардың қазіргі жай-күйі заман талабына сай емес. Себебі жеке тұрғын үйлер тығыз орналасып, абаттандыру нормалары артта қалған. Шаһарды зерттеп, жоспарын дайындауға Киев, Минск, Санкт-Петербург және Сибирь қалаларының кәсіби архитектор мамандары қатысып жатыр. Шымкент қаласының бас жоспарын жасау өзектілігі туындады. Қазақстан Республикасының премьер-министрі Маминнің қатысуымен өткен Шымкент қаласының дамуы бойынша 2020 жылдың 2 наурызда хаттамамен мүдделі мемлекеттік мекемелерге Шымкент қаласының жаңа бас жоспарын жасақтау туралы тапсырма берілді. Шымкент қаласының құрамына жалпы саны 108 мың адамды құрайтын 39 елді мекен енгізілген. Бас жоспар жобасы 2035 жылы Шымкент қаласының тұрғындары 2 миллионға жетеді деген есеппен жасалған. Жалпы 3-ші мегаполистің бүгінгі аумағы 116 200 гектарды құрайды. Басқарма өкілдеріне кеңес мүшелері тарапынан ұсыныстар мен сұрақтар берілді. Ернұр Бөбеев, Рулан Рүстемов, Бақыт Байларов, жаңалықтар.